Алматыда Ұлы даланың жеті қыры, прототүркіден қазақ тіліне дейін атты халықаралық жиын өтті. Жиналғандар елбасының мақаласы негізінде жоспарланған шаралардың іске асыру тетіктерін талқылады. Ғалымдар осы саладағы жұмысты жандандыру үшін үш жылдық бағдарламаны жүзеге асырмақшы. Мұнда бабаларымыздың тасқа басып қалдырған өсиетін жаңаша көзқараспен зерттеу көзделген. Ал бұған белгілі ақын қайраткер Олжас Сүлейменов жол көрсетеді. Себебі ол тас жазулардағы бабалар сөзін жаңаша көзқараспен ақындық биіктен әлемге алғаш әйгілеген тұлға, дейді зерттеушілер. Бұл өте көкейкесті үлкен проблема, бірақ өкінішке орай күні бүгінге дейін бұл қолға алынбаған. Өйткені бұрын кездерде бұл идеологиялық тыйым болды, одан кейін заман қиын болды. Енді қазір мына елбасы мақаласы шыққаннан кейін жоспарлы түрде, жүйелі түрде кәдімгідей ғалымдар осы мәселені қолға алып жатыр. Келесі жылдан бастап Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институты осындай үлкен бір бағдарламаны бастамақ.